2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі күшіне енді. Бұл бағыттағы ағымдағы және маңызды мәселелер өңірлерде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруда енгізуге дайындығын қамтамасыз ету бойынша жедел өзара іс-қимыл жөніндегі өңірлік штабтың отырысында талқыланды. Қазақстан Республикасы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры басқарма төрағасы Айбатыр Шымағұловтың қатысуымен өңірлік штабтың екінші отырысы өтті. Жиында қиындықтар туғызуы ықтимал өзекті мәселелерді жою бойынша тиісті тапсырмалар берілді. 2020 жылға әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының филиалымен 68 медициналық қызмет көрсетушілермен келісім шарт жасалды. Оның ішінде 36 мемлекеттік медициналық ұйым, 32 жеке меншік мекеме бар. Әлеуметтік медициналық сақтандыруда енгізумен сәйкес медициналық көмек ауқымының ұлғаюына орай аймақта денсаулық сақтау жүйесінің бюджеті 71 мың теңгеде жуықтаған. Штаб төңірегінде айтқан негізгі мәселелердің бірі міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіндегі пациенттің құқығы. Сол бойынша 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі, немесе қоры, ол пациенттердің құқығын қорғау функциясын мойнына жүктеп отыр. Бұл деген сөз, егер қандай да бір мәселе бойынша, қызмет көрсету мәселелері, кезек, қалда медициналық қызметтің сапасы туралы сұрақтар ұнайтынмаса, халықтың арасында ол мәселені біз бақылауға алып, сол бойынша жалпы жұмыс жүргізуге дайынбыз.